Саламатсыңар құрметті үшінші сыныптың оқушылары, мен бүгін сіздерге үшінші сыныптың математика сабағынан 74-ші сабақпен таныстырып, соған сәйкес есептердің шығу жолдарын түсіндіріп көрсетіп беретін боламын. Бірінші тапсырмада өрнекті есептеп, мәнімен сәйкестендіріңдер дейді. Су бұрқақтың қай жерде орналасқанын білесің дейді. Өрнектің мәні су бұрқақтың биіктігін білдіреді. Яғни, әр біреуінің мәні бұның су бұрқақтың қанша метр екенін көрсетіп береді дейді тұр. Қараймыз. Біріншісінде 800-ді 20-ға бөлеміз. 20-ға бөлсек, бұл жерден шығады 40 деген. 40 деген қай жерде міне? Бұл яғни ақшта, Чикаго. Келесі біреу 108-ді 16-ға бөлеміз. 108-ді 16-ға бөлсек, 8 шығу үшін 10 ол. 160 болады. 8 метр екен. Сегіземіз бұл жерде азайтады екеміз ғой. Азайтатын болсақ, мына 108 болсын, мына 16 болсын, 18-де 2 болады, мына 9, 19 болады. 92 метр. 92 дегеніміз міне. Яғни бұл қай жерде екен? Жанартау. Абу-Дабиде Біріккен Араб Әмірлігі деп айтылады ол. Келесі біреу. Жақшаның ішін қосамыз, 32-38-ді қосамыз, 70 болады, 2 көбейтеміз 140 болады. 140 деген қай жерде берілген? Женева, Швейцарияда. 140. Міне. Келесі біреу. 6-ны 69-ға көбейтеміз 500. 40 болады. 10-ға бөлсек 54 болады. Бұл яғни мына жерде екен. Әнші су бұрқағы Барселона, Испанияда екен. 125-ге 35-ті қосамыз. 160 болады. 2-ге бөлеміз 80 болады. Күн су бұрқағы бұл яғни өзіміздің еліміз Астана қаласы. Қазіргі Нұрсұлтан қаласында. Келесі бірі 30-ді 3-ке көбейтеміз 90. Оған қосамыз 62, 152. Бұл яғни әйгілі биші су бұрқағы Дубайда, Біріккен Араб Әмірлігінде. Түсінікті. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырма суреттерге қара дейді. Берілген жағдайлардың әр қайсысында бөлудің қалай орындалғанын түсіндіріп беріңдер дейді. Бірінші 4-ке 8 қосылған 12-ге бөлген. Ол жерде яғни қалай орындалды деп тұр. 4-ке 8 қосылып, содан кейін 2-ге бөлінген бірінші жақшаның іші орындалған. Біріншісінде міне мынауда. Яғни барлығы қосылған. Мынаның барлығы түстері қосылып кеткен, жасыл және қызыл түстерінің барлығы қосылып, сосын 2-ге бөлінген. Мына жерде бірінші қызыл түстегін 2-ге бөліп алған. Сосын жасыл түстегін 2-ге бөлген және олардың мәнін қосып шыққан. Сол кезде де 6 шыққан, мына жерде де 6, яғни бір есепті екі тәсілмен шығарған. Келесі тапсырма. Жаңа жоғарыда көрсетілген тәсілмен орындап көрсетсеңдер болады бұнда. Бірінші 2-ге қосып аламыз, 20 болады, 2-ге бөлсек 10 болады. Енді 12-ні 2-ге бөлеміз. 12-ні 2-ге бөлсек 6 болады. Қосылған 8-ді 2-ге бөлеміз 4 болады. Тең 10. Бұл екінші тәсіл. 16-ға 8-ді қосамыз. 24 болады. 4-ке бөлсек 6 шығады. 16-ны 4-ке бөлеміз 4 шығады. 8-ді 4-ке бөлеміз 2 шығады. Қоссақ 6 шығады. Мен қысқартып жазып отырмын. Сенде жоғары жақтағыдай, яғни әр біреуінің шарты жолын толығымен жасаңдар болады. 10-ға 6-ны қосамыз 16. 2-ге бөлсек 8. 10-ды 2-ге бөлеміз 5. 6-ны 2-ге бөлеміз қосылған 3 тең 8 шығады. 2-ге қосамыз 40 болады. 5-ке бөлсек 40-ты 5-ке бөлсек 8 болады. 15-ті 5-ке бөлсек 3 болады. 25-ті 5-ке бөлсек 5 болады. 2-ге қосамыз ортада қосу деп тұр 8. 9-ға 12-ні қосамыз 21. 3-ке бөлсек 7 шығады. 9-ды 3-ке бөлсек 3 болады. 12-ні 3-ке бөлсек 4 болады. Қосамыз 7 болады.
18'ге 27'ni қосамыз, 45 болады. 45-ті 9-ға бөлсек 5 шығады. 18-ді 9-ға бөлсек 2, 27-ді 9-ға бөлсек 3. Екеуін қоссақ тағы 5 шығады. Екі тәсілмен орындадық. Екі тәсілдің әр біреуін өзінің жолымен. Келесі өрнектердің мәнін тап. Олардың барлығын әртүрлі тәсілмен шығаруға бола ма дейді? Болады. Яғни әртүрлі тәсіл деген жаңа жоғарыда көрсеткенде екі тәсілмен шығаруға болады. Біріншісін, яғни жақшаның ішіндегі қосу арқылы шығарам. 15-ке 21-ді қосам. 36 болады. 6-ға бөлем. 36 бөлінген 6. Оның жауап 6. Екіншісін, жақшаның ішін 10-ға бөлем. Бірінші әр біреуін жеке-жеке 10-ға бөліп аламын. Тең қойып төменге түсейін. 120 бөлінген 10 қосылған 20 бөлінген 10 деп аламын. 120-ны 10-ға бөлсем 12 шығады. Қосылған 20-ны 10-ға бөлсем 2 болады. Сонда 14 деген жауап алынады. Дәл сонда екі жолдары бар. Осылардың қадағын пайдаланып шығарсаңдар болады. 14-ке 21-ді қоссақ 35, 7-ге бөлсек 5. 360-ды қоссақ 360, 9-ға бөлсек 40. 10-ға 22-ні қосамыз 32, 4-ке бөлсек 8. 100-ге 200 қосамыз 300, 3-ке бөлсек 100. Келесі тапсырма, яғни дөңгелекте жазылған сандарды екі қосылғыштың қосындысы түрінде жаздайды, бірақ қосылғыштардың әрқайсысы берілген санға бөліну тиіс. Яғни мына жерде қосылғыштар екіге бөліну керек. Яғни екі қосылғыш жазылу керек 28 болатындай. 12-і де екіге бөлінетін сан болу керек. Бұл жерге өте нұсқасы көп. Мен мына жерге мынау 4, мына жерге 24 деп жазамын. Сонда бұл 28 тең 14 болады. 4-ті 2-ге бөлсем 2 шығады, 24-ті 2-ге бөлсем 14, 12 шығады, 2-ін қоссам 14 шығады. Келесі 55 шығатындай жазуым керек. Мына жерге 40, мына жерге 15 дейм. 2-ді де 5-ке бөлінеді. Жауап 11 шығады, 40-ты 5-ке бөлсем 8, 15-ті 5-ке бөлсем 3. Қосса 11. 120, яғни 20-ға бөлінетіндей сандарды жазып шығуым керек. Мына жерде 40. Мына жерде 80 деген қосындысы 120-ны береді. Жауабы, яғни 6 шығады. 40-ты 20-ға бөлсем 2, 80-ді 20-ға бөлсем 4, 2-ін қоссақ 6 шығады. Шыққан өрнекті жазып, олардың мәнін тап дейді. Осындай басқа нұсқаларында қарастыруға болады екен. Келесі, саябақтағы 2 гүлзар үшін 12 қолмен және 14 автоматты түрде суаратын қондырғы әкелінді. Қондырғылар 2 гүлзарға тең бөлінді. Әр гүлзарға неше қондырғы әкелінді? 2 гүлзар үшін дейді 12 қолмен 14 автоматты түрде. Бөлінген 2. 12-ні 2-ге бөлеміз, қосылған 14-ті 2-ге бөлеміз. 6 қосылған 7 тең 13. Яғни мына жерде 36 болады, 36-ны 2-ге бөлсек 13. 36 емес, 26 болады. 26-ны 2-ге бөлсек 13 деген жауап алынады. Әр біреуіне 13 қондырғы орнатылады екен. Келесі тапсырма. Түрлі тәсілдермен есептеп шығыңдар дейді. 600-ді 3-ке бөлсек 200 болады. 300-ді 3-ке бөлсек 100 болады. Қоссақ 300 шығады. 600-ге 300-ді қоссам 919-ға бөлсем 100 шығады. 50-ге 6-ны қоссам 56, 8-ге бөлсем 7 шығады. 500-ге 20-ны қоссам 520, мына жерде 100 болады, мына жерде 4 болады, 104 болады. Мына жерде 100-ге 120-ны қоссам 220 болады, 55 болады. 400-ге 80-ді қоссам 480 болады, 8-ге бөлсем 60 болады. Келесі есеп. Су бұрқақтарды жарықтандыру үшін 80 шам дайындалды. Әр су бұрқаққа 6 сары және 4 көк шам орнатылды. Сары шам нешеу, көк шам нешеу? Демек, 80-ді бөлеміз 6 қосылған 4-ке. 80 бөлінген 10 тең 8. Демек, бір су бұрқақтың айналасында 8 шам бар деген сөз.
8'de köpeytemiz 6'a 48. 48 sarı. 8'de köpeytemiz 4'e 32 kök şam bar eken. Ekevini qossaq jalpı 80 çıkadı. Kelesi tapsırma. Örneklerde bağan tönünde yazıp jäne eseptep çıkıñdar deyt. Yani 318'ge qosamız 567'ni. 15'nin 5'i 1'nin ayağı bilemiz. 7, 10, 1'e qossaq 8. 18, 885. Kelesi biri azaytu berilgen 784 azaygan 136. 14'ten 6'ını azaytamız 8. Mına jerde 7 kaldı. Jaña bir qarzı kalıp koyduk. 7'den 3'te azaytsak 4. Mına jerde 7 6 648. Kelesi azaytu yani 676 azaygan 167. 16'dan 7'ini azaytamız 9. Mına jerden 1 alğanbız 6 kaldı. 6'dan 6'ını azaytsak 0. 6'dan 1'i azaytsak 5. 509. Kelesi qosu berilgen 168'ge qosamız 725'ti. 8'ge 5'ti qossaq 13, 1'i esle saqtalat 8, ana men 9, mınau 8, 893. Kelesi azaytu berilgen 751, azaygan 249. Birden azayta almaymız, yani bir qarz alıp beremiz 11, 11'den 9 azaytsaq 2, mına jerde 4 qaldı, 0 boldu, mına jerde 5, 502. Kelesi esep 389'a qosamız 175'ti. 14'tün 4'ü 1'i mine aqa qosadı 15, 15'ke 1 16, mına 4 5 bolat 564. Yani qalğan bir esti saqtaytın sandan qosıp qosıp сразу кеттим. 435'ke qosılat 278 degen san. 8'ge 5'ti qossaq 13'tün 3'ü 1'i esti saqtalat 10, 10'a 1'i qossaq 11, 2, 6 bolat, oğan tağı 1'i qosamız 7, 713. 973'ten azaytamız 486'ını. 3'ten 6'ını azayt almayımız, bir qarz alıp beremiz, 13, 6'ını azaytsaq 7 bolat. Mına jerde 6 qalğan, 6'dan 8'de azayt almayımız, bir qarz alıp beremiz, 16, 16'dan 8'de azaytsaq 8. Mına jerden bir qarz alğanımız 8, 8'den 4'de azaytsaq 4, 487. Kelesi teñdeuni şeşiñder de, jaañı teñdeu berilgen, teñdeuni yani berilgen reti boyunça orındap çıkarız. 27'ni 10'a köpeytemiz 270 bolat. 13'ke bölemiz y teñ 270 bölüngen 3 bolat. Y teñ 90 çıkat. Orına koyup tekserip görsek bolat. 16'ni 2'ye bölemiz 8 bolat. X'ti tabu üçin 720'ni bölemiz 8'ge. X teñ 90. 900'den 740'ı azaytamız 160 bolat. Y'ti tabu üçin 160'ı bölemiz 2'ge. Sonda y teñ 80 bolat. Kelesi esep berilgeninden 3 esе uzun kesintiler sız, olarning uzunluğun millimetr men jaz. Berilgeninden 3 esе uzun kesintiler sızu kerek. Mına adam bığa deyin misal 2 cm bolsa, demek 6 cm'lik kesint sızu kerek. 3 esе ülken degen söz 2'ni 3'ge köpeytemiz 6. Eger mınau 3 cm bolsa misal, 13'ge köpeytemiz sonda 9 bolat. Mınau 5 cm bolsa 3'ge köpeytemiz 15 bolat. Yani sızgıç pen ölçeysiñdер, kança santimetre sonu 3'ge köpeytemiz. Sosun onu millimetre men jaz deyt. Millimetre men jazu üçin är biriniñ 10'ga köpeytemiz. Misal 6 santimetre men onu 10'ga köpeytemiz 60 millimetre bolat. Mına 9 bar, 9'du 10'ga köpeytemiz 90 millimetre bolat. Däl solay jazıñdар deyt. 15 bolsa 15'di 10'ga köpeytemiz 150 millimetre bolat. Tsünkto ya. Kelesi tapsırma 1, 7, 5 цифрларын қолданып отырып, қанша екі таңбалы сан жазуға болады? Берілген цифрларды бір неше рет қолдануға болады? Барлық нұсқаларды жаз. Берілген цифрларды бір неше рет қолдануға болады? Берілген цифрды бір неше рет қолдану арқылы. Бірден басталатын 175, 157 деген сан болар. Енді, яғни бір цифрді қайталамай жазатын қанша сан бар, соны қарастырып шығамыз.
5'ten басталатын 515 515 емес 517 571 517 571 одан кейінгі 7'ден басталатын 751 715 яғни қайталанбайтындай 6 сан бар екен енді қайталанатын соған қосамыз 177 155 одан кейінгісі 511 577 одан кейінгісі 711 755 осындай сандар бар екен тағы сол сияқты қайталанатындай 117 115 551 557 771 775 яғни осындай қайталанатын сандарды қоссақ осылар қосылады сонда мына жерде 6 мына жерде 4 10 12 18 сан шықты тағы нұсқалар болуы мүмкін қарастырып шығуларыңа болады